Маңғыстауда қаруланған браконьерлердің екеуі ішкі істер қызметкері болып шықты. Олар Маңғыстау ауданының учаскелік инспектор болып жұмыс істеген. Осы оқиғадан кейін екеуі де жұмыстан қуылды. Естеріңізге сала кетейік, 23 сәуірде Қызылсай мемлекеттік өңірлік табиғи парк аумағында 4 браконьер ұсталған болатын. Табиғат қорғау инспекторлары оларды 2 сағаттай қуып, әрең қолға түсірді. Көліктерінен 3 атыс қаруы мен 1 аңшы мылтығы тәркіленді. Сондай-ақ оқиға орнында өлі арқар табылды. Қылмыстық іс тергеліп жатыр. Біздің қатарымызда мұндай қызметкерлерге орын жоқ. Бұл оқиғадан кейін екі қызметкер де орнынан босатылды. Браконьерліктің бірде бір фактісі жазасын қалмайды. Ал қылмыскер қарапайым адам немесе құқық қорғау органдарының қызметкері болуына қарамастан жазаланады.